өте бір көңілді күн болып өтеді. Өйткені біздің сыныбымызға мектебіміздің завуштары, әпкелеріміз, қатысып сендердің барлық жақтарыңды көріп, қуанып қайтады деп ойлаймын балалар. Сендердің білімдеріңді, тәртіптеріңді бүгін барымызды көрсетеміз балалар. Осы уақытқа дейін 4 сыныпқа дейін қандай білім алдыңдар, не оқыдыңдар, не білдіңдер, тәртіптерің, білімдерің қандай жан-жақты бүгін балалар көреміз. Әр күні бұл кісілер сіздер байқайды балалар, бірақ бүгін ерекше сондай сабақ өтуіміз керек. Ал сабаққа әдебиеттік оқу сабағына қош келдіңіздер. Мектебіміз кімнің атында? Абай атындағы мектеп. Біз әр жақсы тірлікті бастардың алдында үлкендерден бата аламыз, иә балалар? Біз ұлы ақын Абай атамыздың батасын алайықшы балалар. Зейіндерің күрдей ашылсын, ойларың теңіздей терең болсын. Ақыл қалталарың білімге толы, көңіл көкжиегің кеңей берсін. Балалар, өзімізге психологиялық ахуалымызды жөндеуіміз керек. Кейбіреулерің үйден ренжіп келулері мүмкін, кейбіреулерің сәл ауырып тұрулары мүмкін. Бірақ осы сабақты жақсы өткізу үшін, көңілімізді жақсы осы сабаққа аудару үшін балалар не істейміз? Көңілімізді жақсылап көңілді көтереміз. Ал қазір қарап отырсаңдар, жақсы керемет сөздер шығады. Соның бәрін алып жүрегімізге ендірейікші балалар. Шаттық. Бүгінгі сабақта шаттанып отырайық балалар. Бүгінгі сабақ біз үшін мереке болсын. Бүгінгі сабақта жалпы біздің денсаулығымыз мықты болсын. Бүгінгі сабағымызда сәттілік, бақыт және әрқайсыңа 10 балл алуды тілеймін балалар. 10 балл деген біз үшін керемет балл, иә балалар, 10 балл. Және зерекпіз, иә бәріміз балалар, зерекпіз. Бүгін қуанышты күн болсын, әр күндерің қуанышты болсын балалар. Бәріне байлық тілеймін. Байлықтың ең бір үлкені денсаулық қой. Денсаулық, бәріне байлық тілеймін балалар. Одан кейін біз береке дейді. Береке дегенде өте жақсы сөз. Берекелі болайық, мерекелі болайық балалар. Кәні көңіл күйіміз дұрысталды ма балалар? Кәні енді бәрі маған күліп әдем болып қарап отырдыңдар. Өте тамаша. Жаңа мен сендерге айтып өттім ғой, иә балалар? 1-ден 10-ға дейінгі бағамен бағалаймыз бүгінгі сабақты. Мен сендердің әрқайсыларының алдарына бағалау парақтарын беріп қойдым. Бұл жерде қарасаңдар 1-ден 10 балға дейінгі белгілеп қойған балалар. Біз күнделікті 10 балды білеміз, иә? 10 балға жету оңай емес балалар. Енді 10 балға қалай жетеміз? Қазір берілген тапсырмалардың бәрі балалар дескрипторлар жазып тұр. Әр тапсырма 1 балл, 2 балл, 1 балл, 2 балл деп тұр. Ал енді жоғары сынып болғаннан кейін мен үшін 4-ші сынып жоғары сынып деп ойлаймын басқалар. Сол себептен қазір өздерің жауап беріп отырасыңдар ғой. Жауап берген кезде балалар, қай сұраққа жауап беріңдер, оның дескрипторында қанша балл десе, осы жерге қойып отырасыңдар. Өздерің жауап берген тапсырмалар бойынша балдарыңды қойып отырасыңдар. Жеке балдарыңды қоясыңдар. Одан кейін бүгінгі сабағымызда ары топқа да бөлініп, топты да бағалаймыз балалар, иә? Ал келесі қазақтың білесіңдер, ежелде келе жатқан киіз үйіміздің шаңырағы. Осы жерге шаңырақтарды баса отырып, топқа бөлеміз. Қазір дыбыстарды шығармай, барлық оқушы мына жерге келіңдерші. Кезекпен ретке басып, топқа бөлінеміз балалар. Дәл осы отырыстармен қалмайсыңдар, топқа бөлінесіңдер. Ал қысымыла бірінші оқушы бастайды. Баста, басып. Міне балалар, бірінші топ, екінші, үшінші, төртінші түсіндіріп қойған. Отыра қой сол жерге. Келесі оқушы басып отыра беріңдер. Тез, басамыз. Бірінші топ, жүгір. Кәусар затыңды алда бірінші топқа бар. Келесі бас, Аида. Бірінші топқа бар, затыңды алда. Тез, жүгір, барып отыра беріңдер. Болыңдар тез. Бірінші топ дейді. Заттарыңды алып отырыңдар топтарына. Тез. Төртінші топ. Бірінші топ. Затыңды алда бірінші топқа бар. Үшінші топ. Нәхан, кел. Үшінші топ, жүгір. Заттарын тез балалар. Төртінші топ, жүгір төртінші топ. Бірінші топ. Асламан, кел бірінші топқа. Заттарын ал. Төртінші топ. Төртінші топ, жүгір кел. Төртінші топ. Жақсы, үшінші топ. Балалар, жаңа топқа жайғасып алды, иә? Өз қалаған тобымыз емес, жаңа топпен жұмыс жасаймыз қазір. Енді балалар, үйге қандай тапсырма берілді? Қолды кеп айтақшы. Үйге не берді? Айдин? Ақаш көлге барайық, және өлеңін. Өлеңдерді оқып келу. Балалар, өлеңдерді бәрін оқып келді деп ойлаймын. Енді мен сендерге сұрақтардан жатпайтын дұрыс сақтаймыз, қолды қоямыз, артық сөзді доғарамыз. Жаңа жерге көшіп келіп, үйрене алмай не болды сөйлеп жатсаңыз бәрін
сендеріне балалар сұрақтар дайындап келдім. Мен қазір сендерге өлеңдерді оқытайын деп отырған жоқпын, тек қана сұрақтар дайындап келдім. Ал енді маған бірінші топтан бір оқушы кәні әдебімен қобызды жылжытып келе ғой, тез сұраққа жауап бересің. Жылжы. Қай көл дейді? Өте жақсы, отыра ғой. Кәні екінші топтан келе оқи ғой. Көл суының адамға пайдасы жайлы не білесің? Көл суының адамға деген пайдасы ол адамдардың жараларын емдейді. Қай көл естідің ал? Адам денесіндегі сондай керемет жара емдейді. Алакөл туралы естідің, өте жақсы. Өткен сабақта да айтқанбыз, иә? Келесі үшінші топтан кім шығады? Раяна келе ғой. Қазақстандағы қандай көлдер? Қандай көлдерді білесің дейді? Айта оқышы, не қарап алды? Балқаш көлі, Алакөл, Марқакөл, Зайсан көлі. Өте жақсы. Отыра ғой. Келесі төртінші топтан кім? Балқаш көлге барайық деген өлеңнің авторы кім? Бердібек Өлі. Жоқ. Кім көмектеседі тобынан? Аян? Өтебай Тұрманжан. Өте жақсы. Өтебай Тұрманжан. Мен сәл оқымай қалғанмын, көріп тұр. Ары қарай балалар, енді тағы да сендерге ауызша сұрақтар дайындап бердім. Енді өзен көлдер неге ластанады дейді. Өзен көлдер не үшін ластанады дейді. Кім? Өзен көлдер фабрикалардың және заводтардың қалдықтарынан ластанады, және адамдар тастайтын қоқыс пластиктерден ластанады. Тамаша. Өзен көлдер ластанып кетеді дейді, жарамсыз болып қалады екен дейді. Тағы да Пернеғали. Су тасқыны жиі болады. Су тасқыны жиі болады дейді. Алиясқар. Ауа өзгереді. Ауа өзгереді екен осындай ластанғаннан. Тағы да Бегалы. Адамға зиян болып, және де температура ауаның өзгереді. Ауа өзгеріп кетеді екен, жақсы. Енді осыны балалар, осы табиғатты қалай сақтап қалуға болады енді? Өздері айтыңдаршы ойларды. Эколог ретінде Қазақстанның мен экологы боламын деп армандаған оқушылар айтсыншы, қалай сақтап қалар енді? Әр жерге қоқыстар тастамау, тау егу, гүлдер өсіру, табиғатты таза ұстау. Тамаша. Қоқысты әр жерге бір тастай беруге болмайды. Міне алда көктем келе жатыр, иә? Көктем мезгілінде біз несін отырғызушы едік балалар? Ағаш отырғызатынбыз, гүл отырғызамыз. Бұның бәрі біздің табиғатқа қосқан үлесіміз екен. Ал ойыңды айта қойшы сен де. Өсімдіктерді жұлып, әр жерге тастап кетуге болмайды. Өсімдіктерді жұлып әр жерге тастауға болмайды дейді. Ағаштар егу, содан әр демалыс сайын жердегі отындарды жинау. Дұрыс, әр демалыс сайын өзіміздің тұратын айналамызды тазартып тұру дейді. Бұның бәрі балалар табиғатқа сендердің қосқан өте үлкен үлестерің. Балалар, табиғат біздің жер анамыз, біздің екінші анамыз деп айтамыз, иә? Өйткені біздің табиғатсыз өмір бар ма балалар? Адамдар өмір сүре ала ма табиғат? Табиғатсыз өмір сүре алмайды. Табиғат пен адам өте тығыз байланысты. Енді балалар, мен сендерге эссе жазуға берген, иә? Жақсы бір эсселерді оқыңызшы. Үйден жазып келген. Ол эссенің тақырыбы қандай еді балалар? Аян? Өзіңнен баста деген эссе. Осы табиғатты қорғау үшін өзімізден бастауымыз керек. Ал не жазып келдің? Аян, оқи қойшы. Мен табиғатты қорғаймын, өйткені табиғат біздің өміріміздің ажырамас бөлігі. Таза ауа, мөлдір су, жасыл орман бәрі де бізге күш пен денсаулық береді. Егер табиғатты қорғамасақ, болашақ ұрпаққа әдемі жер қалмайды. Сондықтан мен қоқысты жерге тастамаймын, суды үнемдеймін және ағаштарды сындырмаймын. Әр адам табиғатты аяласа, әлеміміз таза әрі көркем болар еді. Табиғатты қорғау өз болашағымызды қорғау. Сонымен қатар мен достарыма да табиғатты қорғаудың маңызын түсіндіруге тырысамын. Табиғат қамқорлық жасау тек бір күндік іс емес, ол күнделікті әдетке айналу керек. Қазір кейбір адамдар қоқысты кез келген жерге тастайды. Орманда от жағып атына өшірмей кетеді. Көліктерге түтін шығып ауа ластанады. Бұл табиғатқа зиян. Егер табиғат лас болса, адамдар да ауырады. Сондықтан біз табиғатты қорғауымыз керек. Біз табиғатты қорғау. Әр достар бір оқытайық, иә енді. Ал не айтқан Айзел оқиын деп оқи ғой. Мен табиғатты қорғаймын. Қатты оқы. Өйткені табиғат бұл біздің өміріміз. Табиғат адам сияқты табиғатсыз күн жоқ. Мысалға, ауаға, табиғатқа қоқыс тастамауымыз керек. Біздің қоршаған орта жан-жануарлар, өсімдіктер, Тыңдаймыз балалар, бір-бірімізді тыңдай берейік. Сондықтан оны қорғау біздің міндетіміз. Табиғат біздің
байлығымыз. Табиғат бізге таза ауа, таза су және әсем табиғат көріністерін сыйлайды. Ормандарды кесу, өзендерді ластауға болмайды. Бірақ көбінесе адамдар табиғатты бағаламай, оны ластайды. Табиғат бұл тек қана әдемілік емес, ол біздің болашағымыз. Өте тамаша. Мына топтан оқитын бар ма? Айнешар бірақ балалар. Қол көтермей отырған. Табиғат бізге тіршілік үшін қажеттінің бәрін береді. Таза ауа, мөлдір су, құнарлы жер, ашықтық, тағы да басқа заттарды береді. Табиғатты қорғау бүкіл адамның міндеті. Егер сен табиғатты аяламасаң, яғни сендер табиғатты аяламай жүрсеңдер, онда табиғат сендерге ренжиді. Уақытымыз басқа сабақтарды оқимыз. Қазір оқыта отырып, бізде болашақ керемет экологтар шығатынына өте сенімдімін. Топтар бір-бірімізді құрметтеу үшін 3 шапалақ ұрып қояйықшы, 1 дегізден 1, 2, 3 болды. Өте тамаша. Бір-бірімізді құрметтейік балалар. Жақсы, енді қолымызды алдыға қояйық. Бәріміз бері қарайық балалар. Енді мен сендерге мынандай бір 3 сұрақ қойғым келіп тұр. Достық, адалдық, қазына деген 3 сөзді мен қазір ойланып тұрмын да. Сол сөздерді сендер қалай түсінеді екенсіңдер? Достық сөзін кім? Айли, сен қалай түсінесің достық? Адамдардың бір-біріне адалдығы. Адалдығы, адамдардың бір-біріне адалдығы. Тағы да Алияс бар. Бауырластық және бір-бірінің қасынан айырмайды. Бір-бірінің қасынан айырмайды. Пернеғали. Шынайы сенім мен адалдық. Шынайы сезім, бір-біріне деген шынайы сезім. Асылару. Сабағын дұрыс оқымаса, екінші дос оған Көмектесу керек деп ойлайды екен Асылару. Достық деген сабаққа көмектесу дейді. Тағы да кім айтады, достық дегеніміз не? Ал Аян? Достық дегеніміз екі адамнан ажырамайды. Екі адам бір-бірінен ажырамайды дейді. Жақсы, енді адалдық деген сөзді қалай түсінесіңдер? Адалдық. Адел? Өтірік айтпау екен. Жасмина? Адалдық жақсы адамның басты қасиеті. Жақсы қасиет екен. Дұрыс айтасыңдар. Тағы да Раяна? Өтірік айтпау, шындықты айту, әділ болу. Әділ бол. Тамаша. Ал Айли? Адамның мінезіндегі бағалы қасиет. Ал енді үшінші әкелген сөзім балалар, қазына сөзі. Ол не деп түсінесіңдер? Қазына дегеніміз не? Пернеғали? Қазына дегеніміз бағалы мұра. Бағалы мұра дейді Еркенас. Қазына деген сол ең қымбат зат, ал ең қымбат зат ол денсаулық. Жақсы, тамаша. Тағы да кім қалай түсінеді қазына деген сөзді? Енді көп ести бермесеңдер де естігендерің барша қазына деген сөз. Айли? Табиғаттық құндылықтардың сақталған жері. Балалар, осы сөздерге байланысты бүгін мен жаңа сабағымда ашқым келіп тұр балалар. Қандай жануарды көріп тұрсыңдар? Итті көріп тұрмыз, иә? Адам мен иттің қарым-қатынасы қандай екенін білесіңдер ме сендер? Қандай екеуінің қарым-қатынасы? Алиясқа достық қарым-қатынас дейді. Оны қайдан білеміз? Не үшін достық қарым-қатынас дейміз екеуінің? Ал Себебі ит оның үйін өзін қорғайды. дұрыс айтады. Ит адамның өзін де қорғайды екен, үйін де қорғайды екен. Арнұр? Ит адамның үйін қорғайды және адамның өзін қорғайды. Ал адам оған тағам және үй Жақсы қарайды, иә? Жақсы үйшігін салады, жақсы қарайды. Енді тақырыпты болжап көрдік. Демек, бүгін біздің тақырыбымыз не туралы екен балалар? Ит туралы. Ит адамның досы деген бір керемет үй жануарларға байланысты қазір біз жаңа сабақты бастаймыз балалар. Ары қарай енді әңгімені жазған автор туралы тыңдайықшы. Осыны балалар біз білеміз. Әсіресе қай шығармасынан таныстыңдар киносы шыққан. Менің атым кітаптар туралы тағы балалар көреміз қазір. Бірінші осы бетті ашамыз. Тізбектей оқып алайық балалар. Біздің міндетті әдебиет оқуда тізбектей оқуымыз керек. Қазір мына жерде маған Арнұр бастайды. Бір топтан екі-үш оқушыдан оқыған балалар. Бәріміз қолмен ұстап тізбектеп оқуға дайындалып отырамыз балалар. Дауысын қатты шығар. Өшер кезде балаяқ жедел өсіп сиреде ит болып қалған. Аяқтары сидап үлкен жарға, құлақтары салтиған. Күні тақыр, дене бітімі қазақы төбет иттен, өлі тазы тұқы. Аяқ байлау көрінеді. Алманың ішінде еркін шапқылап өскен ерке күшік. Сырттан біздің қақпаған арс-арс етіп алдынан тұра жүгіретін әдеті жоқ. Балалық жошаң
мінезі ұстап, тек Біраз күнден бері майлаяқ бұрынғы еркін өміріне зар. Үйді малды сата бастағалы біз оны шынжырлап қоятын болғанбыз. Себебі ауылдан Алматыға көшетін болдық. Байлап қою себебіміз тап бүгін бір сұмдықтың болатынын майлаяқ енді сезді. Таңертең ит аяққа құйған асты ішпей легеннің шетінен тұмсығымен қағып төгіп тастады. Сосын шоңқиып отырып алып тұмсығын көкке созып ұлға кірісті. Дәл бір басына Майлаяқтың зарлы даусының оның көңілін босатып жібергендей, итімді мен де қимаймын. Бірақ қалай әкетеміз? Бойызға әбекең келер деп еді. Ой, ары қарай үншу. ұстаған соң әбекеңді байлаулы майлы аяқтың ортасына ертіп келдім. Ол алдыңғы екі аяғын көсіліп салып басын аяқтарының Сезгендей зып беріп, қасындағы тақтай үйшіктей көріп алып. Енді жақсылап видеоны көрсет, одан әрі түсінеміз болады. Жақсылап отырып, демалып. Ашынды. Майлаяқ жедел өсіп середей ит болып қалған. Аяқтары сидан, үлкен жарғақ құлақтары салпиған, жүні тықыр. Дене бітімі қазақи төбет иттен гөрі тазы тұқымға көбірек ұқсас. Майлан бөгден мал келе жатса, арс-арс етіп алдынан тұра жүгіретіне. Жоқ, майлаяқ қабағы не балашаға болса, басынан секіріп те кетеді. Біраз күннен бері майлаяқ бұрынғы еркін өміріне зар. Үйді, малды сата бастағалы, біз оны шынжырлап қоятын болғанбыз. Себебі ауылдан Алматыға көшетін болдық. Байлап қою себебімізді өзі түсінбейді әрине. Менің не жазығым бар? Ол кісі дәл бір басынан адам тәрізді. Әр еркін мына бетімізді тіліміз жеткенше аманат етіп тапсырып жатырмыз. Ене ғой, ер шығу орнынан үйшіктің түпкі жағына тақала түсу. Үйде асыраған, үй жануарларын біреуге беру, немесе жоғалып кету, немесе өліп қалу болды ма? Менің ауылына Көкталдан шеді бір ит болған шеді Ақтөс деген. Сол ит қайтыс болған. Жүрегіңіз қандай сезімде болдың өзіңіз? Бір түрлі ма? сол қайтыс болып кеткен. Сол кезде не Машина болды? қағып кеткен ол. Өзің қандай жағдайда болдың естіген кезде? Бір түрлі болдың ба? Аясқар? Ата-апамыздың үйінде бір күшік бар еді. Сол кезде оны үлкен КамАЗ қағып кеткен. Бәрі бір жаман жағдай болды, де балалар? Балалар негізі ауылды жерде ата-апалардың үйлеріне барсаңдар, сол үй жануарларын көп асырайды. Атасы, мысық, ит. Бірақ балалар, олар да сол үйдің мүшесі болып қалады. Оларға күнделікті жағдайын жасап, тамағын беріп, қарап, енді ол жаңағыдай біреуге беретін жағдай болса, шынымен де бұл отбасының қимай жатқан сол балалар. Өйткені майлаяқты кішкентай кезінен асырап, жаңа Алматыға көшер кезде қимай, бәрінің жүрегі ауырады. Майлаяқ та оны сезіп, ол да не алады? Өзінің отбасынан қалғысы келмей, мінезін көрсетіп, үйшігінен шықпай, жаңағы әбекеңе білесіп кетпей, оның да сондай өз отбасы мүшелерін қимайды. Көрдіңдер ме балалар? Үй жануарлары да балалар қандай керемет адамға көңіл күйін түсіреді екен. Енді мына жерге тыңдаңдаршы. Қинай адал досым, жақсы көріп, қасымда ылғи жүрсін. Көңіліме қуаныш сыйлап күнде, құйрығын болса, сезінем сенімділік. Қорғанышым болар еді белін бүгіп. Алыс кетсем, жолымды сағыныш тағдырымыз болар еді, мәңгі бірге. Өлеңде итім болса шіркін өлеңде баланың ойы қандай болды дейді, айтыңдаршы. Кім айтады ойын? Әлиасқар? Ойы оны сағыныш және реніш болды иттен. Сағыныш дейсің ба, өз итіне деген сағыныш болды. Тағы кім айтады? Өлеңде баланың ойы қандай болып тұр? Нұрали? Ол өз досын қимады. Өз досын қимай тұр. Тағы да мына жақта кім айтады? Біреу. Медина? Айта ғой, Айзере? Жақсы көргені итті. Жақсы көргені, иә, өлеңде соны байқап тұрсың. Бірінші топ айтпадыңдар. Баланың ойы қандай болып тұрған өлең шығарған кезде? Болды тез. Еркеназ? Бала итіне қаншалықты суына итін жақсы көретінін айтып. Жақсы көретінін, қаншалықты жақсы көретінін айтып тұр дейді. Балалар, қараңдаршы. Өзің қай жануарды асырағың келеді,
неге дейді. Тағы да әр топтан бір оқшы жауап берейікші. Осы жердегі барлық үй жануар сияқты иә балалар. Осылардың біз қайсысын асырағылары келеді дейді. Бегалы. Мен өзімнің итімді Ит өсіргісі келеді екен. Алияс бала басқа оқшы қол көтерсінші. Саян. Үнемі демей отырсың. Ит асырағысы келеді екен. Әдел. Мысық асырағысы келеді екен. Аңсар. Мен жылқы асырағым. Жылқы, ол да қазақтың төрт түлігінің бірі, өте керемет. Ал Аслару? Ит асырағым келеді дейді. Жақсы. Кітаптың қандай шығармаларын білесіңдер дейді. Бірінші шығармасы Бердібек Соқпақбаевтың Балапан Торғай шығармасы, екінші Сол бір сапар, балалық шаққа саяхат, Менің атым Қожа. Тағы да білесіңдер ме қандай шығармасы бар? Аида? Өлгендер қайтып келмейді, соғыс кезінде жазған әңгімесі, иә? Дұрыс айтасың. Алиясхан? Аяжан деген шығармасы бар екен. Тағы да? Көшер кезде, жақсы. Енді келесі. Енді киіз үй әдісіне қазір мен сендерді әр топтан бір оқушыдан тақтаға шығарамын. Сұрақ жауап. Айдарды кім шығады? Ал Арнет келе ғой мына жақтан. Алиясханнан басқа Пернеғали кел. Үшінші топта басқа үндемей отырған оқушылар бар ма үшінші топта? Кім шығады? Кел. Нұрали кел. Жақтан кім шығады? Үнжу, үндемей отырсын. Бір кетейді, бас кез Арнет. Әңгімедегі иттің аты Майлаяқ. Өте жақсы, отыра ғой. Келесі. Майлаяқтың мінезін қалай сипаттайды? Аха, айтшы. Майлаяқтың мінезі өте сыпайы. Сыпайы? Басқа қалай сипаттайды? Сыпайыдан басқа. Өте ақылды. Ақылды дейді, жақсы. Келесі. Көшер кезде әңгімесінің авторы кім? Бердібек Соқпақбаев. Мынаны басшы тағы да. Әбекең деген кім? Ол ауылдың қойысы. Не үшін келді Әбекең ол үйге? Ол Майлаяқты алып кетуге келді. Асырап алуға келді. Үнжу. Зағипа деген кім дейді? Сен тыңдамадың ба не? Кім көмектеседі? Зағипа деген? Еркіннің әйелі. Келесің басшы. Ит иесінің аты кім? Еркін. Енді осы жерде кітапта жаңа сөздер бар еді, соны мен бір айтып жіберейін. Жаңа сөзбен середи деген сорайған, ұзарған деген мағынаны білдіреді. Аманат деген ол біреуге берген, біреуге тапсыру деген сөз екен. Басына күн туған деген қиыншылыққа тап болған деген сөз екен. Енді балалар бәріміз дәптерімізді ашамыздағы Әбекеңнің қолында қалған Майлаяқтың тағдыры ары қарай не болды? Өз ойларыңызды жазасыңдар. Балалар, бірақ ұзақ емес. Шекте бүгінгі күнді жазып қойыңдар ғой. Енді Әбекеңнің қолында қалған Майлаяқтың тағдыры қалай болған қысқаша қиялымен жаз дейді. Бір 3-4 сөйлемнен тұратын тез жазамыз балалар. Ипақ. Балалар. Балалар уақыт аз. Өте аз уақыт. Әбекеңе қандай қызмет көрсетті ма, жаңа үйінде дос бола алды ма, соған байланысқан бір-екі сөйлем балалар. Жазайықшы. Сұрағанымызды ағай ауызша жалғастырасыламыз. Ал аян арғыр оқшы. Майлая еркіннің артынан барып, сарбазда көмектесіп, қауіпті газ келе жатқанын байқап, барлық ауылға Әбекеңмен дос бола алды, иә? Әбекеңмен дос болып, сол итті командир қылдырды. Жақсы, ары қарай келесі топ. Алиясқа. Содан соң Майлаяқты мал шаруашылығына көмектесті, одан тез дос болды. Енді ойымызбен жалғастырамыз. Аян. Әбекеңе барды. Сосын еркіннің өзі кетіп қалды. Сосын сол ит Әбекеңмен дос бола алды. Дос болды ма? Ары қарай алып кеткен жоқ қой оны еркін. Алматыға. Кім жина топтан кім Жақсы икеді. Әбекең Майлаяқты серуендететін еді, сумен тамағын уақытында беретін еді. Екеуі жақсы дос еді. Енді ары қарай жақсы дос болды. Міне сендердің бәрі ойларың ары қарай екінші досымен де ары қарай неғып кетті. Дос болып кетті. Екінші егесін де қабылдады деп ойлайсыздар. Енді 4 топқа балаларына тез 4 тапсырма беремін. Мазмұнын қысқаша айтып беріңдер. Бірінші топ негізгі кейіпкерлерді ата. Екінші адам мен ит арасындағы достықтан 4-5 сөйлеммен сипаттаңдар. Екінші топ
Үшінші топ ит жеті қазынаның бірі дегенді қалай түсінесіңдер? Келесі топ итке мейірімді болу үшін, не үшін маңызды дейді? Егер ит ауырса не істеу керек дейді? Кән, тез ал. ит болады. Содан соң еркін кететінін біліп, соның артынан жүрейін деді. Кән, осы негізгі кейіпкерлерді аташы әңгімедегі. Майғаяқ, еркін, және Әбеке. Отыр. Келесі топтан. Кән, Әлиасқар. Адам мен ит арасындағы достықты 4-5 сөйлеммен сипатта тез. Адам мен иттің арасында достық тез. Адам мен иттің арасында, мысалы, адамның бір баланың жанында үнемі ит қорғап жүреді. Адамды ылғи ит қорғап жүреді. Және тағы да Содан соң ол өз үйінің егесіне адал болады. Жақсы отыра қойған. Үшінші топтан кім келеді? Кім келеді үшінші топтан? итке мейірімді болу керек, өйткені ол өзіміздің үйімізді қорғайды. Ит ауырып қалса, оны ветеринарға алып келеміз. Қазақша? Не деп айтамыз қазақшасын? Мал дәрігер, не? Міндетті түрде халал жерде болса, оны алып келеміз. Ауылда басқаша емдеп алады екен үлкеншілер. Халал жерде міндетті түрде алып бару керек екен. Жанаманы қорытындылау үшін бір-екі сұраққа тез жауап беріп жіберейік. Қол көтеру арқылы. Бірінші сұрақ балалар. Неліктен майлаяқты байлап қойды? Қол көтереміз. Қол көтереміз. Бегалы қашып кетпеу үшін дейді. Барған жерде қашып кетпеу үшін. Міне, дұрыс емес, бірінші топ. Екінші топ. Майлаяқ не үшін ұлай бастады? Тез. Оны ешкім қарамағандықтан дейді. Дұрыс емес. Үшінші топ Айзере. Әбекенге қойшыға дейді. Өте жақсы. Төртінші топтан қаны Нұрали. Арсыздар бері бастады ма? Үйшіміне кіріп жасырынды ма? Үйшіміне кіріп жасырынды дейді. Енді балалар, бүгінгі сабақтан қазір сендерге ұнады ма, ұнамады ма, түсіндіңдер ма сабақты, түсінбедіңдер ма тақырыпты? Соны меселерден білу үшін қазір тақтаға шығасыңдар. Егер балалар жақсы түсінсек, жасыл асықты басамыз, орташа түсінбесек, сарыны, мүлдем түсінбесек, қызылды. Одан кейін балалар өздеріңді бағалау парақтарым тұр ма алдарында? Бағалап отырмыз ба? Балалар, енді мен қазір сендерді топқа шығаратын болсам, балалар топтың барлығы қол көтеріп, жауап беріп, барынша топтың бәрі атсалысты. Бірақ ең соңғы сұрақта ғана үшінші топ сәл кідіріп, жауап бере алмайды топтың жұмыста. Ал енді сыныптың ішіне бағалайтын болсам, Арнұр, мына жерде Аида, Әдел, мына жақтан Еркеназ, әсіресе Әлиасқар, Пернеғали, Айлин, Аян өте көп жауап берді. Нұрали, Айзере, Раяна қол көтеріп, өте жақсы бағалармен бағалайды. Енді алдарындағы бағалау парағын сыныпқа барғаннан кейін күнделікке қойып берем балалар. Ал енді тақтаға келіп, мына жерге өздеріңе басында түсіндірген бойынша жақсы түсінсек басамыз балалар. Ал